Түркістан облысының Ордабасы ауданының тұрғындары Боралдай су қоймасының салынуына наразы. Өйткені Боралдай мен Қызылсеңгір елді мекендерінің қақ ордасынан бой көтереді деген нысан су тасқанда үш ауылға қатер төндіруі мүмкін дейді жұрт. Ал жергілікті билік өкілдері алаңдауға негіз жоқ деп сендіреді. Қойма салынса, қайта облыстағы аудандарды ағын сумен қамтуға мүмкіндік тумақ. Тараптарды әріптесім Айнұр Әбілқасымқызы тыңдап келген болатын. Боралдайдың бойынан су қоймасы салынады дегелі Қызылсеңгір, Боралдай және Көктөбе ауылы тұрғындарынан маза қашқан. Үш ауылда 3000-нан астам халық тұрады. Олардың айтуынша қойма тасыса жайылымнан бөлек егістік пен шабындық жерлер түгел су астында қалады. Бұлар 44 миллион су жинап, қашытқыны 250 текше метр қып отыр. Ондай су келетін болса, міндетті түрде ол су қоймасын бұзып кету қаупі 100%-ға болады. Тек қана мына Қызылсеңгір, Боралдай, Көктөбе ауылы емес, аудан орталық темірланда судың астында қалады. Қызылағаш оқиғасы берді іштен кемес, одан да көп халық қырылып кету қауіп төніп тұр. Халық зерделеу жұмыстары атүсті жүргізілді деп есептейді. Себебі ағыс қатты өзеннің әр көктемде жұртты әбігерге салып, жер асты суын көтеріп жіберетінін ешкім ескермеді дейді тұрғындар. Мәселе мына кадрлар биыл наурыз айында түсірілген. Боралдай өзені тасып жатыр. Үлкен су кеп жатыр. Таудан бастап бері қарай тас ағып келеді. Ал енді мына жерге жаңағы дамба салынатын болса, сол тас қайда барады ағып келген? Дамбаның осы су қоймасының ішінде қалады да, бір жыл екі жылдың ішінде толады қалады. Бұл болашағы жоқ нәрсе. Аудан әкімдігіне, облыс әкімдігіне айтты қарсымыз деп. Қарсылығымызды олар құлақтарына іліп жатқан жоқ әңгіменің ашығы. Ал жауаптылардың сөзінше ағын су тапшылығын шешу үшін су қоймасын салу туралы жоба 3 жыл бұрын қолға алынған. Сыйымдылығы 45 миллион текше метр болатын нысанның техникалық экономикалық негіздемесі әзір. Жоба жүзеге асса 67 мың гектар жерге су барады. Әрі көршілес аудандар мен Түркістан қаласында ағын сумен қамтиды. Бұл жоба қазіргі таңда қарау документтерді жинақталу үстінде. Барлығы құжаттар сәйкестендірілгеннен кейін ұсыныс беріледі республикалық барлық министерстволардан әлі согласование алынады. Одан кейін барып жаңағы су қойманың салыну немесе салынбау шешім шығарылатын болады. Ал ауыл тұрғындарымен екі рет түсіндіру жұмыстары жүргізілген көрінеді. Қоғамдық тыңдау келер жылдың қаңтар айына жоспарланған. Онда халық су қоймасын басқа жерден салуды ұсынса, орны ауыстырылуы мүмкін дейді шенеунік. Дегенмен бір ай бұрын бірнеше отбасының жерін мемлекет қажеттілігіне алу туралы қаулы шығып қойған. Айнұр Әбілқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысынан.